армысыздар. Қаламыздың нөмірі 6-шы көп тілдікті дамыту орталығы сәбилер бақшасында білім беру жүйесінің жол картасын іске асыру жалғасын табуда. Соның шемберінде мектепке дейінгі мекемеде аналар, әкелер, әжелер мен аталар мектептерінің 2-ші жиналысы өткізілді. Даналық мектеп аясында ата-аналар мен аға ұрпақтың өкілдері балаларға өз ақыл кеңестерін беріп қана қоймай, қол өнерлік шеберліктерін де көрсетті. В Центре полиязычного развития «Яслисад номер 6» продолжается работа по реализации дорожной карты системы образования. В рамках нее в дошкольном учреждении прошло второе заседание школы матерей, отцов, дедушек и бабушек. Родители и представители старшего поколения в рамках даналых мектебе показали воспитанникам не только свою мудрость, но и показали различные ремесла. Чему могут научиться у бабушек и дедушек современные дети, смотрите далее. Қазақстандық отбасының рөлі, оның тәрбиелеу функциясын арттыру, оның ішіндегі ұлттық дәстүрді сақтау және дамыту, Қазақстанда тұратын барлық этностардың мәдениетін, дәстүріне, тіл мен құндылықтарына толерантты және құрметпен қарауға тәрбиелеу мақсатында балабақшалардың жанында әжелер мектебі, аналар мектебі, әкелер мектебі ұйымдастырылуда. Соған байланысты біздің балабақшамызда бүгін 2-ші отырыс болайын деп отыр. Сол 2-ші отырысқа жол картасының жоспары бойынша аналар мектебінде ұлттық тағамдар, ал әжелер мектебінде ұмытылып қалған көнергі замандағы ұлттық тағамдар, әкелер болса ұлттық турнир өтеді, Қазақтың ұлттық ойындарына, ал аталармен қолтанбалы өнер, жаңағы зергерлік бұйымдар, жеті атаның, жаңағы жеті қазынаның бірі ат, жылқы дейміз, соған байланысты аттың басында болатын жүгені, үстіне салынатын ер тоқымы, сонымен қатар қамшысы, сол жөнінде аталарымыз балаларымызға тәрбиелеп, тәрбиелік жөнінде сол туралы айтып өтеді. Өзіміздің арамыздан аталар мектебін аштық, әжелер сайлап алдық, және аналар мектебі мен әкелер мектебіне мүшелерін сайлап алған болатын бізді. Нәтиже өте көп. Организация школы бабушек, школа матерей, школа отцов при детских садах с целью повышения роли казахстанской семьи, ее воспитательной функции, в том числе в сфере сохранения и развития национальных традиций, воспитания толерантного и уважительного отношения к культуре, традициям, языкам и ценностям всех этносов, проживающих в Казахстане. В нашем детском саду сегодня второе заседание, которое проводится школ дедушек, школа бабушек, школа мам, школа пап. Цель этого мероприятия всех национальностей, которые проживают в Казахстане, обучать культуре, ценностям, толерантные отношения, чтобы мы знали и уважали друг друга. В 2023 году в декабре мы открыли эту школу, школу бабушек, мам, дедушек, мам и пап. Это у нас второе заседание. Конечно, очень хорошие плоды, потому что это очень нравится нашим дедушкам, нашим бабушкам, естественно, это мамам, папам, потому что это объединяет. Работа идет с родителями, конечно, с детским садом. Thank you.
Thank you.
тану серега. Отец – это гид ребенка по миру. Встречаем руководителя Антишко Ирина Вячеславовна. Ну, аплодисменты. Руководитель забирает пап в физкультурный зал. На правку. Келесі шақыратын құрметті меймандарымыз, біздің ақсақалдар, аталарымыз. Мы приглашаем нашу дедушу. Поколение воспитания детей – это подарок судьбы для многих молодых родителей. Руководителям школы пап, ой, дедушек Ахметова Жанна Санкайсиновна. Родитель приглашает дедушек в группу пришкольной группы А. Құрметті әжелерімізді шақырамыз. Приглашаем наших бабушек. Немерелер өмірінде әжелердің орны ерекше бөлек. Отбасылық құндылықтар мен салт-дәстүрді сақтайтын асыл әжелеріміз. Бабушка для внуков не только транслятор семейных ценностей и традиций, но и островок любви. Әжелер мектебінің жетекшісі Оспанова Бағлан Камшыбаев. Бабушек Оспанова Бағлан Камшыбаевна приглашает бабушек в группу «Средняя А». Енді қалған құрметті аналарды қарсы аламыз. Приглашаем наших мам. Бұл үлкен бақыт, сонымен бірге үлкен жауап кершілік. Быть мамой – это большое счастье, но и большая ответственность. Руководитель школы матерей Муратова Лимара Исеповна. И мы с мамами остаемся в музыкальном зале. Алтыным қолтанба өнермен, белгілік өнермен таныстырым. Ал енді мен сіздерді таныстыру рәсімімен бастайын. Кім-кімнің аты қай жақтан келді? Ересек тобының мұслим баламыздың атасы Ертайым Кенжетай Сүлейменов. Ал келесі адамыз Айдын баламыздың Айдын баламыздың атасы Қойлыбай Ерболат Бекенович. Қолыңызды көтеріңіз. Осыларға енді біздің осы атадан қалғанбыз. Осы зергерлік бұйымдар жаңа ұсталық өнерді атасының баласында, баласының жаңағы немерелеріне қалып келе жатыр ғой. Соны қалдыру үшін осы заттарымызды алып келіп отырмыз. Бұнда енді менің өзімнің әкемнен келе жатқан, әкемнің әкесінен келе жатқан. Бірінші айта кететіні, бұл енді пешінен де әкелген жоқ, өзінің жаңағы пеші бар. Пешіне мына көріккен жердерлік жаңағы күмістерді осымен балып ұстады. Ұстаның көрігі. Одан кейін екінші төсі, ұстаның төсі. Сосын мына атамыздың өзінің жаңағы пайдаланған мынау құрал саймандары бұның ішінде жаңағы мынандай өзі қолдан жасаған білезіктер, мынандай міне білезіктер қолға тағатын әйел адамның, иә, браслет қолға тағатын. Бұл жерде қапсырма, бұл енді әжелеріміз, апаларымыз мынау қам жүрге тағатын қапсырмасы. Бұлар күмістен жасалынған қарлы. Қарлы дейді енді бұл Кавказ дейді, қарла дейді, қарла жүргізілген. Бұнда міне алқалар. Алқа бұда міне адамға тағылатын.
Әлмегімен екі жаққа бұлай тағылады. Сосын сырғалар, нанда сырғалар, берге. Бұл да көмістен жасалынған. Қазақша жүкті, қарыла жүргізді. Берісті. Өздеріңіз білетін шығасыздар, аталар біледі ол. Бұл мұнау шақша дейді, мүйіздерген шақша. Бұған жаңа насылай салынады. Ашылады бұлай, мына жерден тұрып қайтарым жауылады. Кішірек жасалынған. Бір тұры. Ол да ашылады, жақшылып жауылады. Енді мұна жерде мыстан көрін әкелген жоқ біз. Бұл енді декоративін жаңағы тарелка дейді, жаңағы табақша. Мыстан жасалынған. Нан дайды табақшалар мыстан. Міне мынандай бұйымдар бар, әкенің жасаған бұйымдары. Енді бұғысының жаңа зергер бұйымдары жасаған жаңа белдіктері бар. Қабарай, осы немерлеріміз енді жалғастырады деп ойлаймын. Рахмет. Ну как, ребята, вам понравилось? Вот дедушка, сколько интересных вот вещей привез. Да, интересно, да? Это наш уважаемый дедушка Исаин Кенжетаевич. Это внук. Вот дедушка, а папа передаст муслиму. Атадан акиге, акиден балага, өдөнөрүн жеткиреди. Ал енді екінші бүгін бізден таныстыруу дейміз. Міне, балаларға үлгеретінде мен алған ет тоқым, ет тұрман дейді. Ұмытып бара жатқан бір салты бар. Көген тұп деген. Осы ерасыл дүниеге келгенде, ерасыл тұршы. Не мұна жігіт дүниеге келгенде, атасы арнап бұған құлын сыйлаған. Сол құлынымыз өсіп қалды ғой мұне. Содан... Содан мұне бұл сал, көне заманнан келе жатқан сал, жиі туыстар арасында таралған. Егерде туыстар қонаққа баласын етіп барған кезде, оған сый ретінде тай, құлынша, қозы сыйлайды. Балаға ол қуаныш, ал ата анасына үлкен құрмет. Бұл жарамды жақсы салттың бірі. Бүгін Ерасылдың атасы ет тоқымын әке отыр. Бұны әділет Ерасылға мұра қылып қалдырады. Ал енді Ерасыл, не көрдің ба? Атан саған ет тоқым, ет тұрман деп айтады. Бүгінгі шараға келіп қатысып отырмыз. Енді шақырғандарыңызға рахмет. Осы аталар мектебі, бұл ең біршіден мұнау, осы бүлдіршіндерге беретін тәрбиелік мәні зор, әдепке, әдептілікке, жаңағы тәрбиеге, жаңағы ұлттық құндылықтарды, ұлттық жаңағы салт-дәстүрлерді, жаңағы соларды балаларға түсіндіріп, арман қарай соларды жалғастыруын, соған бір септігін тигізеді осы аталар мектебі. Енді арман қарайда осындай жұмыстар жүргізіліп, мен ойлайым осы біздің ұлттық салт-дәстүріміз бен осы балаларды тәрбиелесек, біз осыдан ұтарымыз көп. Балаларды ертең тәрбиелі, саналы, ертең бір осы отанымыздың бір еңбек сүйгіш бір маманы болып шығады деп ойлаймын. Осы балаларға енді тілейтінім денсаулық, тәрбиешілері осындай шығармашылық табыс тілеймін тәрбиешілерге. Арман қарайда осындай шаралар жалғасын тапсын деген тілектемін. Алып кел дегеннен кейін мен өз жұмыстарымды алып келіп отырмын. Жасаған енді бұл жұмыстармен мен осы әкемнің жанында 10-ші класс оқыған кезде әкемнен үйрене бастадым. Одан кейін жалғастырып келеміз. Содан кейін осы жұмыстарды бұл енді атамыздан қалған бізге мұра, атамыздан, әкемізден қалған. Жергерлік бұйымдар. Көбінесе осындай бұйымдар жасаймын. Міне атадан қалған, атадан балаға қалған өнер, атадан балаға қалған өнер деген осындай кітапшамыз шығарғанымызда, сол кітапшаның ішінде осы зергерлік бұйымдар, көненің көзіндей сақталып келе жатқан осындай заттар
суреттер салынған. Неше бұйымы бар? Енді менің әкеміздің өз жеке бұйымдар бар жасалған, осы жергілік бұйымдар, әшекелер. Менің өзімнің жаңағы жасаған бұйымдарым көбінесе енді мұражайларда сақталған. Қазір өзімнің коллекциямда біраз бұйымдар бар, содан кейін көбінесе енді біз жаңағы тапсырыспен жасаған кезде сол жаңағы осы халықтың қолында деп айтуға болады. Сырғалары жаңағы құлағында, білезіктері қолында, сондай кісілерге біз көбінесе жасап жүрдік. Енді оны тапсырыспен жасайсыз қоя, материал бәрі қайдан аласыз? Материал енді өзіміз сатып аламыз, қаражатымыздың жағдайына қарай. Көбінесе... Қол жетімді ма? Қол жетімді. Енді қазір енді қымбат күмістен де жасауға болады. Егер оған жағдай келмей жатсақ, оны айырбастайтын мельхиор, арзан, жаңағы арзан металдар бар, солардан да жасаймыз. Көрсетіп жүрмізші, ертоқымды жасауға не керек аталар? Ең алдымен қаңқасы керек қой. Иә, вот сол қаңқасын көрсетіп жүрміз. Қаңқасы қаптары, не қаптар. Иә. Кесең дейді. Это плетка. Плетка? Да. А это седло. Седло, да, да. Вот тара. Вот хальба, да, да. Вот они, вот на фоне. Байда, чё вот в этой жахце. После сау. Вот. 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 Енді мына жерде отыр ер ақылды. Вот әне, мына ұзынды аяғыңды мына жасаған. Мен үйренген шығар. Тірде өтіп көреді қой. Ал енді міне шауып келем, шауып келем деп ена сол жігітіміз шауып келеді енді міне ертоқымда. Көрдіңіздер ма? Да, Ярик, ты понял, для чего седло нужно? Вот, балалар, мынау седло дейді, ананы қамшы дейді, тұра ғой. Ал енді мынау сенің құлыншағың, ена сол. Құлыншағың, құлыншағың туралы не білесің, айтып берші? Құлыншағың. Лети, вот так положи, потом вот так положи, вот чтобы крестик был, вот. Потом вот так положи, держи, держи, не бросай, не бросай, держи, одну держи, вторую держи, вот. И плети, просовывай, вот так. Мне, конечно, очень приятно, что вот наша школа дедушек, это не только для нас занятия, занятия для детей. Это развивает у них и моторику, вот, общество, коллективизм. Вот. Они, так сказать, усваивают все навыки. Мы передаем старшее поколение младшим, вот, чтобы они не забывали все, что мы, дедушки, умеем, что бабушки умеют. Должны все передаваться из поколения в поколение. Вот. Поэтому вот эта школа, она своим образом показывает всю вот эту вот доброту, все вот это вот качество, которое приобрели дети в детском саду. И дальше они будут выпускники вот, школ. Может быть, они дальше будут передавать кому-то что-то. Но это из поколения в поколение, если передается, это хорошо, это не забывается. Потому что в каждой нации есть свои традиции, и они не должны забываться. Вот. Поэтому я считаю, что вот это все преподаватели молодцы, они все вот это организовали. Большое спасибо. Thank you.
Мағынадан шыққан шақшак май қоспалы ашмаған қамыр түйіршіктерін қысып тұрған майға қуырып, қантқа немесе балға араластырып қатырлады. Шай дастарханына беріледі. Шақшак ешқандай да той бұйт деген. Бадулиге строится в эту сторону. Команда батыр. Это сторона неудачная, но она туда правда. Ой, я Ой, котеру, ой, скуби, добежать до колпачка, присесть три раза, присесть, вернуться назад, передать следующий. А теперь у нас будут вести вот такого барашка. Ребята, слушай меня сюда. Берем барашка, добегаем до колпачка. Два раза приседаем, вот так присели, на меня посмотрели и побежали обратно, дальше держим. Бірінші сау биені 15 минутте бір сауат. 15 минутте бір сауап оны жиып, онасын піспекпен пісет, даны бір жерден піспек құрылды. Май шығат бетіне. Олар піспекті тобылғыменен ұстап отырады. Тобылғы жағып, үстіне піспекті қойып, піспекті қойып, ұстайды. Одан жуып, со қымызды со піспекке құйып отырады. Қымыз бірінші сауған қымызды даже мына болады ғой әйел адам босарып сүті кетіп қалады жаңа туған нәрестені со қымыздың сүтімен туралтып алуға болады саумал дейді оны кобылое молоко это очень лечебное даже ранное время раньше вот как врачей не было Женщины рожали, бывали, матери умирают, дети остаются. И эти кобылое молоко давали детям, дети выживали, это кобылое молоко. Кобылое молоко очень полезное от желудка, от печени, от раковых заболеваний, не дай бог, конечно. Это саумал называется, первый, который доит, это очень полезный. И сама по себе кумыс полезная вещь. Бабушку
Ирина Мусаеву, сырне. Готовится из говяжьего мяса, из баранины. Но оно готовится необычно. Оно тушится на своем соку, на своем жиру, с картошкой, с зеленью. Это в основном, знаете, наше национальное блюдо после бешбармака считается второе. Но тем не менее, они вот раньше жили же, ну и сейчас, наверное, раньше у нас юрты были в степях, они там это... Животноводство, мы сейчас говорим, держали свое. И вот в то время они вот это вот блюдо всегда готовили. Карсалай, ура! Эйл адамдар юго кырып, естес, шықы ұсынаны, өппе бауыр, біраз ет қосып, ер адамдар келеші қордақты пісіре қояды. Соның, мен бүгін сілгенім қордақ. Ну, а если перевести это наше национальное блюдо қордақ, это пока у нас, вы же знаете, вот, соғым режет зимой. Вот пока мужчина на улице работает, с холода заходит, в это время женщины дома должны приготовить курдак. Но курдак, она готовится у нас с печени, с почек, с желудка может приготовить. И вот на быстрое приготовление вот эти органы идут, они хорошо. Вот, приятного аппетита. Там даже не берет, если деньги лежат там. Шибал сактива талата был, манджа салата, оно дайындаймыз, дайындау мәзірі. Оған сүт қосамыз. Жұмыртқа, әр мәз қалауынша мысалы. Соны майға пісіреміз. Мен соны міне бүгін сіздердің алдарыңызға алып келіп тұрмын. Дайындау тәсілі өте оңай, әлде жылдам. Жарты сағатта мысалы істеп алуға болады. Ол көнеден, еркеден келе жатқан салып тастырдым бір ғой. Наурызда мысалы пісіреді. Балаларға сәл уақыттарда өздеріне жеуге де шағын тез. Окрошку. Все знают, что это чисто русская еда. Окрошка означает от слова глагол крошить. То, что кубиками нарезается. Оно сделано в основном как в холодном виде его едят. Бәліш, бәліш, енді мынау қарыннан істелінген бәліш. Бұл бұрынғы ата-бабамызда ылғи тек еттен ғана істейтін. Бұған сүрет қосылады, сиырдың етін, қойдың етін, жылқының етін, қазы салады. Бұл және мына суық жерде бұл тағамды дайындап, алыс жолға шығуға болады. Тоңазытқа салып қойсаңыздар, 3-4 ай сақталатын ау. Бәріміздің басымызды қосып, балаларға міне бітті болса да бітті ездің үйретіп көрсетіп жатыр. Бұл өте тамаша, өз басыммен өте жақсы тамаша деп санаймын, өйткені бәрі ұмыт қалып жатыр. Сол үйге келгенде түсіндіріп, қазақша айтып бірдеңелерді сұрайды ғой, қазіргі балалар өте қалай айтайын, біздің кезіміздегідей емес, өте сондай бәрін сұрап, білгісі келіп тұрады. Зерек, иә, сондай сұраған кезде шамамыз келгенше айтып түсіндіреміз қызым, әрине. Ну, нужно воспитывать, конечно, и культуру, и воспитание, чтобы уважали родители, старших уважали, были, конечно, смотрели не то, что в будущее, в компьютеры, но и знали нашу культуру. Осы наурыз көжені сол көп болсын, тасымасын, ет үзілмесін, жағдайымыз жақсы болсын деп тырымдайды. Арпа тағамы адамның қанына жақсы болады. Мы участвуем в жизни всего сада. Получается, обсуждаем какие-то темы, даем идеи, потому что, как говорится, две головы лучше, и нас, когда много, мы больше можем посоветовать. Вот, как видите, мы возрождаем традиции, вспоминаем забытое, забытую кухню, можно сказать. И как бы она нас сближает, мы знакомимся, мы общаемся, это очень важно. Мы знаем, чем живет садик. Школьная группа А с оркестром «Киев Куне Тарас». Thank you.
старт приготовила родительница со старшей группы А. Приглашаем бурными аплодисментами. Номер 6 балабақшада өте керемет, тәрбиесі зор, іс шара өтуде. Іс шараға тек қана аталар мен әжелерден басқа кішкентай біздің болашақ сәбилердің аналары, әкелері қатысып, бұл іс шара өте керемет өтті. Бұндай іс шараның өтуі қазіргі кездегі тәрбиеге маңызы зор деп сенемін. Өйткені баланың тәрбиесі үйден, өзінің отбасынан басталады. Сондықтан бүгінгі келіп осы іс-шараға қатысқан ата-аналарға,
әжелерге, апаларға барлығыне шексіз алғыс білдіремін. Мен білім бөлімнен келіп отырмын бұл шараға. Сондықтан біздің әр мекемеде осындай іс-шара өтсе, біз ойлаймыз болашақ біздің балаларымызды, ұрпағымызды өте тәрбиелі өсіреміз деп сенемін. Сондықтан еліміз арқашан гүлденіп, болашағы мол болып, ұрпағымыздың осындай тәрбиелі салт дәстүрді барлығын сақтап, үлкендерді өздерінің алдында жоғары санап, олардың айтып жатқан барлық үлгісін көрсеткені өте зор деймін. Сондықтан барша бүгінгі жиналған қауым осындай іс-шара әр мекемеде өтіп, тек қана осындай бейбітшіл елде кездесе берейік.